Шалғайдағы Ақжар мен Уәлиханов аудандарының тұрғындарымен өткізілген кездесуде солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығы Марат Төлебаев ауылдағы учаскелік полиция инспекторларының қызметіне баға беріп, тұрғындардың тілектері мен ұсыныстарын тыңдады. Талшық ауылдық округіне екі учаскелік полиция инспекторы қызмет көрсетеді. Олар Талшықтың орталығында орналасқан тірек пунктінің үй-жайында кезекшілік атқарады. Учаскенің құрамында аудан орталығынан бөлек үш ауыл бар. Халықтың жалпы саны 4395 адам. Жергілікті учаскелік полиция инспекторы Берік Әміреновтың айтуынша, өткен жылы округте 22 қылмыс тіркеліп, 406 құқық бұзушылық әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Полиция бөлімінің бастығы Еркін Махметов аудандық полицияның жедел қызметтік жұмысының қорытындылары туралы есеп берді. 2020 жылы қылмыстың тіркелуі 41%-ке төмендеді. Қылмысты ашу деңгейі 94,5%-ді құрады. Қабылданған шаралар негізгі қылмыс түрлерінің, дәлірек айтқанда қарақшылық, ұрлық, алаяқтық, мал ұрлығының азаюына септесті. Аса ауыр қылмыс түрлері адам өлтіру, бұзақылық, бопсалау, зорлауға жол берілмеді. Ауданның облыс орталығынан Шалғай орналасуы және жердің басым бөлігі далалы болғаны мал ұрлау қаупын арттырады. Еркін Махметовтың айтуынша, әрбір ауылдық округінде қараусыз жүрген ауыл шаруашылық жануарларына арналған мамандандырылған қашалар орнатылған, шарттар мен меморандумдар жасалған. Кездесу аяқталғаннан кейін облыстық полиция басшысы аудан полицейлеріне бірқатар нұсқаулар беріп, жұмысқа көмек көрсеткен жауапкершілігі шектеулі серіктес директорлар мен шаруалардың басшыларына алғысын білдірді. Сондай-ақ азаматтарды қабылдады. Полиция бөлімінің және учаскілік пунктін ғимараттарына бару кездесу аясында халықпен диалог жүргізу Уәлиханов ауданының тұрғындарымен де ұқсас кездесу өткізілді. Аудан орталығы Кішкене көл мен Петропавлдың арасы 340 километрді құрайды. Елді мекенге екі учаскілік полиция инспекторы қызмет көрсетеді. Уәлиханов ауданы полиция бөлімінің бастығы Руслан Әлижанов ауылдықтар мен аудан әкімі Қайрат Пішембаевтың алдында есеп берді. Ол аудандағы криминогендік жағдай тұрақты және бақылауда екенін атап өтті. Өткен жылы 84 қылмыс тіркелген, қылмысты ашу деңгейі 98%-ді құраған. Полицейлер қылмыс пен құқық бұзушылықтарды ескерту бойынша жұмысты күнделікті жүргізуде. Алаяқтық соңғы уақытта белең алған қылмыстардың бірі, оның саны 200%-ға өсіп отыр. Карантин кезінде адамдар қашықтан тауар сатып алумен айналысуы интернет алаяқтықтың таралуына алып келді. Мұның алдын алу үшін аудандық бұқаралық ақпарат құралдарында және әлеуметтік желілерде тұрақты түрде ескертулер түріндегі ақпараттар орналастырылды. Ақжар ауданында өткен кездесудегідей полиция департаментінің бастығы Марат Төлебаев полицейлерді мал ұрлығын, интернет алаяқтықты, қару иелері және есептегі тұлғалар арасында қылмыс пен құқық бұзушылықтарды ескерту бойынша жұмысты белсенді жүргізуге бағыттады. Сондай-ақ облыстың бас полицейі байланыстың бірізділігі қағидасы бойынша жұмыс істейтін жаңа 102 мобильдік қосымшасының жұмысын түсіндірді. Кездесу соңында ауданның 4 белсенді тұрғыны солтүстік Қазақстан облыстық полиция департаментінің алғыс хатымен марапатталды. Облыстық полиция ведомствосының басшысы Марат Төлебаев облыстағы 13 ауданның басым бөлігіне барып қайтты. Облыстың барлық аудан тұрғындарымен кездесу наурыз айының соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Жанбота Естайқызы полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.